халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру және тегін заңгерлік көмек ұсынуға бағытталған халықтық заңгер акциясы өтті. Акцияға тұрғындардың бірі шешілмей жүрген мәселесін айта келсе, бірі заңгерлерден кеңес алды. Түрлі сала өкілдері антикор орталығында болып, тұрғындармен жүздесті. Халықтық заңгер акциясында тұрғындар тарапынан жер қатынастары мен тұрғын үй мәселесі бойынша сұрақтар қойылды. Оған жауап берген мамандар кейбірін назарға аламыз десті. Мұндағы мақсат халықтың құқықтық сауатын арттыру. Азаматтардан халықтан сол әрине ең бірінші мақсат сол жер кезектілігі бойынша көп сұрақтар болды. Жаңағы нысаналы мақсатын ауыстыру туралы, жаңағы қаншалықты заңдылық болатыны туралы сұрақтар болды. Жаңағы аукцион туралы, жаңағы яғни бизнес бағытында жер телімдерін алу бойынша аукциондарды қалай ұйымдастыру туралы сол туралы сұрақтар болды. Сондай ақ орталықта сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізуге жауапты білім саласы қызметкерлеріне арналған семинар тренинг ұйымдастырылды. Департамент басшысының бірінші орынбасары Равиль Төлебаев антикоррупциялық жұмыстармен таныстырды. Осы саладағы өзекті мәселелермен жаңашыл бастамаларға тоқталды. Тренинг барысында ұсыныстар айтылып, білім саласында жиі кездесетін бұл індеттің тәуекелдерін анықтау тәсілдері түсіндірілді. Сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің ішкі талдау инструменті бұл. Мемлекеттік мекемелерге, мемлекеттік кәсіпорындарға өздерінің ішіндегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтауға көп көмегін тигізеді. Егер ол нақты түрде жасалатын болса, яғни қандай да бір сыбайлас жемқорлық қылмысы болған жағдайда немесе осы арыздар көптеп түскен кезде соның арыздардың сыбайлас жемқорлықтың себеп салдарын анықтап барып, содан кейінгі оның пайда болу себептерін анықтап оның жоюға бағытталған ұсыныстарды нақты енгізетін болса, және де оның орындалысына түпкілікті жұмыс атқаратын болса. Семинар соңында қатысушылар талдау жүргізудегі өз ойларымен бөлісіп, пікір алмасты. Келбет Шәмші, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.